Қазақтың қара көздері аяқдоптың қырсырын Бразилияның Сан-Паулу қаласындағы атақты Оле Бразиль академиясында меңгермек. Үш жыл бойы жасылалан құпиясына терең бойлап, аладопта ұршық шайырудың жолдарын үйренеді. Бұл оқу жаттығу осыдан 5 жыл бұрын ел президенті мен Бразилия басшысы Луис Инасио Лула да Сильваның екі жақты келісім арқылы жүзеге асып отыр. Мықты футболшыларды футбол федерациясының бірге комиссия құрып, іріктеп алып, осы сапарға атқарып жатырмыз қазір. Сондықтан бұл футболды дамытуға керек нәрсе дейміз. Өздеріңіз білесіздер, Бразилияда футбол дамыған ел, сондықтан өжедегі мынау бара жатқан клубтың өзі де жоғары деңгейде бәрі жағдай жасалған. 14 жасар Айсултан Сайдахметтің аладоп теуіп жүргеніне биыл 8 жыл. Қазақстанның жасөспірімдер құрамасында көшбасшылардың бірі. Қимылынан ширақтық байқаған бапкерлер оны Бразилияда білім алсын деп тізімге қосыпты. Қуаныштымын бір жағынан. Енді осындай дәрежеге жетіп, осындай 26 баланы осы спортын Қазақстаннан сол Бразилияға апарын деп отыр. Енді Бразилияға барып, енді өз немізді, күшімізді, бүкіл нелерімізден қосып, енді Қазақстан Республикасын қолын көтереміз енді. Айсултан сынды Қазақтың қара домалақтары жеткілікті мұнда. Барлығы Сан-Паулуға ел сенімін арқалап кетіп барады. Армандары еңсесі түскен қазақ футболын аяққа тік тұрғызу. Жас футболшыларды Бразилия еліне спорттың басығасында жүрген шенділер мен ата-аналары шығарып салды. Әр ана бауыр еті баласының жолына үмітпен қарайды. Баламыз осында Бразилияға барып оқуға түсіп, осында ел жұрт көріп келетін жағдай туып тұр баламызға. Сондықтан өте қуаныштымыз бүгін, бақытымыз. Баламыз да өзіміз де қуаныш сезіндеміз. Бұл 26 жеткіншек Бразилияны бетке алған екінші топ. Осыдан 3 жыл бұрын сайдың тасында іріктелген 26 бозбала мұхит асып, футбол әліппесін тауысып келген. Бүгінде олар арнайы құрылған Астана 64 командасында доп теуіп жүр. Бразилияда үйрелген нәрсенің бәрін осы жерден дамытып, ары қарай көтеруге тырысып жатыр. Оған соны күтеміз. Бұлардың болашағы әлде алда. Бізге бәрімізге сабырлық, шыдамдылық керек. Сондан күтіп талапты балдар көп, Құдайға шүкір. 15 баламен бекерден бекер контрактқа қол қойдырмайды. Бразилия өз өзімен алып келмейді. Оларға сенімді артқан. Сондықтан соларға сеніп, соларға контракт қойдырып, солармен ары қарай жұмыс істейді. Ал Бразилияға жол тартқан бозбалалар 2015 жылы елге оралады. 3 жылда олар Қытай, Гаити, Бенин елінің балаларымен бірігіп білім алады. Руслан Меделбек, Нұрлан Дандаев, Алматы телеарнасы.